Атырауда 300 қап көң, атыраушы айтқанда, көбір арқылы паралған әкім сотталды. Жер телімін сұраған кәсіпкерден сиыр көңін талап еткен әкім қомақты айыппұл төлеп, қызметінен қуылды. Масқарасы шыққан әкім сон шағиды тыңайтқыш мақсатында сұратқан көрінеді. Атырау қаласының іргесінде орналасқан Ақсай ауылдық округінің әкімі үй құрылысын салу мақсатында жер телімін рәсімдеуге келген кәсіпкердің құжаттарына қол қойып беру үшін 300 қап сиыр тезегін әкеп беруін талап еткен. Ауыл әкімінің шартына келіскен кәсіпкерге қосымша құжаттарды реттеу үшін тағы да 50 қап қи сұратқан. Сөйтіп әкімге берілген параның құны 200 мың теңгеден асқан. Атырау қалалық сотының үкімімен ауыл әкіміне 6 миллион 202 500 теңге айыппұл салынған. Сонымен қатар мемлекеттік қызметте болу құқығынан айырылып қылмыстық жолмен тапқан мүлкі тәркіленді. Ол өмір бақи мемлекеттік қызметте болу құқығынан айырылды. Қылмыстық жолмен табылған дүние мүлкі тәркіленді. Істі қарау барысында прокурор мен сотталушы және оның қорғаушысының арасында кінәні мойындау түріндегі процестік келісім бекітілді.